Казахинвест ұлттық компаниясы отандық өндірушілерге экспорт бойынша тегін тренингтер өткізіп жатыр. Шараның басты мақсаты Қытай нарығына шығу және келіссөздер жүргізу мәселесін талқылау, қазақстандық кәсіпорындар мен аспан асты елінің құзырлы органдары арасында диалог алаңын құру. Айта кеткен жөн, бүгінде қазақстандық кәсіпкерлер көрші елге қой еті, бал, астық және соя жеткізуге рұқсат алған. Енді сиыр еті мен өсімдік майын, сүт пен макарон өнімдерін тасымалдау мәселесі қарастырылып жатыр. Қазақинвест өкілдерінің айтуынша, Қытай тарапынан қазақстандық тауарларға деген сұраныс жоғары. Өйткені шетелдіктер органикалық таза өнімдерді көптеп тұтына бастаған. Экспортталатын өнімдерге нақты талаптар қойылады. Ең алдымен Қытай тарабы осында келіп, өндірісті өз көзімен көріп қайтады. Егер ол стандарттарға сай келсе, компанияның қытайлық рейстерге кіруі әбден мүмкін. Алайда оған енгеннің өзінде де өндіріс көлемі бойынша талаптар қойылады. Оған барлығы бірдей сай келе бермейді. Сондықтан қазір ұсақ партияларды Қытайға жеткізу бойынша келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Всем известно, что китайский рынок. Қытай нарығының ауқымды екені мәлім. Онда әлемнің барлық елдерінен тауарлар жеткізіледі десе де болады. Алайда соңғы уақытта көрші мемлекетте генетикалық модификацияланған өнімдерді қолдану жағдайлары жиілеп кеткен. Ал біздің өнімдер органикалық жағынан қажетті талаптардың бәріне сай келеді.